Кімнің өміріне қарасаңыз да қарым-қатынастың нәтижесін көресіз. Тек бір мысалды қарастырып көрейік. Майкл Джексон поп музыка королі. Осындай түсініксіз жайттарды түсінгіңіз келген бе? Қаншама өсектер. Оның оғаштықтары мен басқа да жайттарын түсінгілеріңіз келе ме? Онда оның әкесіне мұқият назар аударыңыз. 7-8 жыл бұрын Майкл бір сұхбатында айтқан болатын. Ол 5 жасында болған кезде оның ата-анасы Jackson 5 атты тобын ашқан болатын. Елестетіңіздер, әлем бойынша ең жарқын топ. Ал топтың бірінші жылында басты солистінің жасы 5-те. Ойланып көріңіздер, тек 5 жас. Ал ол болса, Jackson 5 группасында өлең айтуда. Сонымен бір дайындық кезінде Майклдың сөзін жалғастырып айтып жатқаны, ол шатасып әкесіне былай деді. Әке! Майклдың айтуы бойынша ол кісі дайындықты доғарып, суық дауыспен: мен саған ешқандай да әке емеспін. Мен сенің менеджеріңмін, көкейіңе түйіп қой. Сөйтіп 7 жыл бұрын Майкл былай деді. Оның осы сөзі әлі күнге дейін есімде. Сот болардан шамамен 1 жыл бұрын поп музыка королі қайдағы бір емес, Оксфордтың өзінде сахнада 800 студент пен мұғалімдердің алдында сөз сөйлеп тұрған еді. Кейін сол кезге қатысты көптеген қалжыңдар шыққан еді. Әңгіме оның өзі құрған балаларға қамқорлық қоры жайында еді. 13 минут шамасында поп музыка королі жылап қоя берді. Содан кейін еңіреп жіберді. Сөйтіп әрі қарай жалғастыра алмады. Жиналған жамағат ыңғайсыз жағдайға тап болды. Ал біраз минуттан кейін Майкл өзіне өзі қолын алып, себепсізден былай деп айтты. Мен өзімнің әкем, маған сүйіспеншілігін көрсеткенін қалап едім. Бірақ олай ешқашан істеген жоқ. Ең болмағанда 1 рет маған: Майкл, мен сені сүйем деп айтқанда ғой. Міне Майклдың мінез құлқының себептері. Ол әке махаббатынан тасаланған еді. Міне осы себептен ақиқатқа қол жеткізуден бұрын соған сай өмір сүру ол үшін өте қиын болды. Осы жылдар бойы көз жеткізген ең маңызды ақиқаттардың бірі: киелі рух қарым-қатынас арқылы сенім нанымдарды қалыптастырады. Олар құндылықтарға әсер етеді, ал олар мінез құлқымызды бағыттайды. Жұлдыз болсаңыз да, басқа болсаңыз да, бұл қағида әрдайым күшінде.